Аманат партиясы білім саласында түрлі жұмыстар атқаруда. Атап айтатын болсақ, апатты мектептер және 3 ауысымдық мектептердің мәселесін шешу үшін түрлі шаралар қолға алынды. Яғни 20 мыңнан астам орынды қамтитын 36 жаңа мектеп салынуда. Сонымен қатар мектепке дейінгі ұйымдарды, бастауыш сыныптарды және әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасылардың балалары үшін тегін ыстық тамақпен қамтамасыз ету. 25 мектепке дейінгі жаңа ұйым салыну жоспарлануда. Қазіргі кездегі мәселе бұл балалардың қауіпсіздігі мәселесі. Осы балалардың қауіпсіздігі мәселесіне байланысты түрлі шаралар қабылдану керек. Балаларды колледжге тегін қабылдау, яғни соның ішінде 9 сынып бітірген түлектер үшін жағдай жасалу керек және 500 орындық жатақхана салыну жоспарлануда. 2023 жылы 9846 орындық 27 мектептің құрылысы қарастырылған. Бірқатар нысан пайдалануға берілді. Атап айтсақ, Бәйтерек ауданының Жалын ауылында 54 орындық мектеп, Қазталов ауданының Жұлдыз ауылында Ахмедияр Құсайынов атындағы 108 орындық мектеп, Теректі ауданының Пойма ауылында 108 орындық мектеп, Орал қаласында Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан университетінің студенттеріне арналған 500 орындық жатақхана. Мұның барлығы нақты істің дәлелі.